Саламатсыздар ма, құрметті оқырмандар. Сіздермен бірге математика пәнінің оқытушысы Айситов Амангелді Гумарович. Бүгінгі сабақта қарастыратынымыз, егер x плюс x'тен 1 тең 3 теңдігі белгілі болса, онда x квадрат плюс x квадраттан 1 өрнегінің мәні неге тең болады? Мен осы есепті шешудің 2 тәсілін көрсететін боламын. Мұқият аяғына дейін қараңыздар. Бұл түрдегі есептер әртүрлі деңгейлердегі регаттар мен олимпиадаларда кездеседі. Сонымен қатар математика мен математикалық сауаттылықтан ОБТ-да кездесіп жүрген есептердің бірі. Сонымен есептің шарты, егер мына теңдік орындалатын болса, онда мына өрнектің мәнін табу керек. Яғни бұл өрнектің мәні неге тең? Шешуі. Бірінші тәсіл. Берілген теңдіктің екі жағында x-ке көбейтіп x квадрат плюс 1 тең 3x теңдеуін аламыз. Бұл теңдеуден 3x-ті теңдік таңбасының сол жағына шығарып, біз мына түрдегі квадраттық теңдеуге келеміз. Бұл квадраттық теңдеудің бас коэффициенті a 1-ге тең, екінші коэффициенті b минус 3-ге тең, бос мүше c ол да 1-ге тең. Яғни a мен c екеуі де 1-ге тең. Осы квадраттық теңдеуді шешеміз. Ол үшін алдымен дискриминантты есептейміз. Дискриминант тең болады b квадрат минус 4 көбейтілген a көбейтілген c. Жоғарыдағы мәндерін орындарына қоямыз. Минус 3-тің квадраты 9 болады. Минус 4 көбейтілген 1 көбейтілген 1. 4-ке тең, яғни бізде дискриминант 5-ке тең. Дискриминант 10, олай болса 2 түбірі бар. X тең болады. Минус b плюс минус түбірасында да бөлінген 2a. Орындарына мәндерін қоямыз. Минус b, мына минус пенен плюс шығады, 3 плюс минус түбірасында 5, a 1-ге тең, олай болса бізде 2 көбейтілген 1 2-ге тең болады. Біз x-тің мәндерін алдық. x1 тең болады. Алдымен плюстан басымен алайық. 3 плюс түбірасында 5 бөлінген 2. Ал x2-міз енді бөлшектің алымында минустан басымен аламыз. 3 минус түбірасында 5 алымында бөлімінде 2 болады. Мен мысал үшін мына бірінші мәнді алып x-тің орнына қойып есептеп көрейін. X квадрат плюс 1 бөлінген x квадрат, яғни x квадраттан 1 тең болады. X-тің квадраты бөлімінде 4, алымында 3-тің квадраты 9-ға тең. Біз қосындының квадратының формуласын қолданып отырмыз. A квадрат плюс 2AB плюс B квадрат. Екеуінің екі еселенген көбейтіндісі 6, түбірасында 5 болады. Плюс түбірасында 5-тің квадраты 5-ке тең. Плюс 1 бөлінген бөлшектің бөлімінде x квадратына өрнек болады. 9 бен 5-тің қосындысы 14, яғни 14 қосу 6 түбірасында 5 бөлінген 4 тең болады. Енді қараңыздар, мына жерде бізде 14 болды. 9 бен 5-тің
Ortak koyuş 2'ni alımda çıkarıp 2'ye kısaltatın bolsak alım men bölümün bizce 7 plus 3 turasında 5 boladı. Bölümünde 2 al karanızda mına jerde 1-ni bölşekke bölü керек, кир бөлшекке көбейтеп, сонда бізде керісінше 2 бөлінген 7 плюс 3 турасында 5 шығады. Тең болады. Бірінші қосылғышты жазып қоямыз. 7 қосу 3 турасында 5 бөлінген 2. Екінші бөлшектің İkinci bölşekte buna, ikinci kosılgıçtın bölümündeki restanttan kutluğu için alımında bölümün tüyündüsü bulatın, bölümün tüyündüsü bulatın 7 minus 3 tuvrasında 5'e kubitemiz. Sonda plus alımında 2 kubitilgen yakşan içinde 7 minus 3 tuvrasında 5 buladı. Бөлімінде қараңызда A плюс B көбейтілген A минус B. Екі бөлектің қосындысы мен айырмасының көбейтілісі олардың квадраттарының айырмасына тең. 7-нің квадраты 9-ға тең. Минус мына санның квадраты қараңыздар. 3-тің квадраты 9, 4-5-тің квадраты 5. Мына 49 бізде. 9 көбейтілгіміз 45 болады. 45. Қараңыздар, 49 мен 45-тің айырмасы, мына бөлектің айырмасы 4 екен. Алымындағы 2 мен бөлмеде 4-ті 2-ге қысқартамыз, мына жерде 2 болады. Алымындағы 2-нің орнына 1 қалады. Сонда бөлшектің бөлімінде бізде ортақ бөлім 2. 7 плюс 7 14 болады. 3 турасында 5 плюстан басымен 3 турасында 5 минустан басымен 2-ге жойылады. Сонда бізде 2-ден 14 шығады, немесе бұл өрнектің мәні 7-ге тең. Сонымен мына өрнектің мәні бізде 7-ге тең болып тұр. Сонымен есептің жауабы 7. Тап осылай мына өрнектегі x-тердің орындарына x2-ні қойып, осы теңдіктің орындарына көз жеткізуге болады. Оны өздеріңіз жаттығу үшін толығымен орындап көріңіздер. Сонымен бірінші тәсілді толығымен көрсеттім. Енді екінші тәсілге көшемін. Екінші тәсіл ол өте оңай. Екінші тәсіл бізде мынадай етіп берілген, мына өрнектің мәнін анықтау керек. Мен бұл жерде A квадрат плюс B квадрат тең A плюс B'ның қосындының квадраты минус 2AB теңдігін қолданатын боламын. Бізде A'ның орнында X тұр, B'ның орнында X'ті 1 тұр. Сонда қараңыздар, X квадрат плюс 1 бөлінген X квадрат тең болады. X плюс x'ten 1'ның квадраты минус 2 еселенген a'ның орнында x, b'ның орнында x'ten 1 тұр. Орындарына қоямыз. Берілгені бойынша мына өрнектің мәні 3-ке тең, ол міне тұр. Олай болса 3-тің квадраты минус азайтқышта мына x пен x қысқарады, сонда тек қана 2 қалады. 3-тің квадраты 9, 2-ні азайтамыз, 7 шығады. Сонымен екінші тәсілді қолданып, біз есептің жауабын алдық. 7-ге тең. Екінші тәсіл әрине оңай, бірақ бірінші тәсілдің бір артықшылығы, ол жерде біз x-тің мәнін тауып, орнына қойып, тексеріп, көз жеткізіп отырмыз. Сонымен құрметті оқырмандар, біз бүгінгі сабақта әр түрлі деңгейлердегі математикалық олимпиадалар мен регаттарда кездесетін, сонымен қатар
математика мен математикалық сауаттылықтан ұлттық бірыңғай тестілеу емтихандарында кездесетін бір есепті толығымен талдадық. Бұл жерде берілген теңдеуді квадраттық теңдеуге келтіріп, квадраттық теңдеуді шешу тәсілін қолдандық. Бұл бірінші тәсілде болды. Екінші тәсілде қысқаша көбейту формулаларын қолдандық. Сіздерге барлығы түсінікті болды деп ойлаймын. Егер сұрақ болса, комментарияға жазыңыздар. Мен әдеттегідей әрбір сұраққа ұсыныс пікірге ескертуге уақытымен және нақты жауап беруге тырысатын боламын. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп көп рахмет. Келесі кездескенше.